Қазақстан халқы ассамблеясының жомарт жан төсбелгісі алғаш рет табысталды. Мемлекет басшысы тағайындаған награданы еліміздің түкпір-түкпірінен келген 20-ға жуық меценат алды. Қайырымдылық керуені республикалық акциясының аясында ұйымдастырылған меценаттар форумында өзге де қайырымдылық жасаған жандарға құрмет көрсетілді. Жалпы биыл меценаттар 1,5-ға жуық игі шара ұйымдастырған. Салтанатты рәсімге парламент мәжілісінің ассамблеядан сайланған депутаттар мен қоғам белсенділері қатысты.